Армысыздар алтын жалдарғы мақтай айдың көлдің аққуындай аймандайлы алаш шырды. Қонақжай студиямыздың бүгінгі меймандары тарихшы, ғылыми зерттеу баспасы орталығының жетекшісі, тарих ғылымдарының кандидаты Қанат Өскенбай мен. Сондай Маржан Табыр студиямыздың құрметті мейманы бар. Таныс болыңыздар. Қазақстан тарих мәдениетінің үлкен атласы жобасының жетекшісі Әбдібек Бимендиев. Студиямызға қош келдіңіздер. Көңіл-күйлеріңіз қалай? Жақсы. Бәрекелді. Ал енді бүгін біз негізінен туған жер төңірегінде әңгіме қозғап отырмыз. Тақырыбымыз яғни беу туған жер. Туған жерлеріңіз туралы не айтасыздар? Әңгімемізді содан бастайық, сосын барып немізге басқа да тақырыбымызға көшетін боламыз. Туған жеріміз Қазақстан, өзіміздің отанымыз. Егер оның атап айтқанда, мен оңтүстік Қазақстан облысында Созақ деген шалғай жатқан аудан бар. Соның Қарағұр деген елді мекенінде туып өскен ескенмін. Өзінің бай ескерткішімен, сондай үлкен тарихымен танымал Созақ ауданында туып өстім десеңізші. Иә, бұл өзінің тарихта үлкен орын алатын ауданым. Мен қазіргі Шығыс Қазақстан облысы ғой, бұрынғы Семей облысы, Семей ауданы. Сол Шығыс Қазақстанда туып өскенбіз. Осында Алматыда оқып жұмыс істеп жүрміз. Бәрекелді. Ал енді негізінен арнайы студиямызға шақырып отырған себебіміз, мінекей Қазақстан тарихы мәдениетінің үлкен атласы жобасының негізінде шақырып отырмыз. Жетекшілік. Біреуіңіз ғылыми жетекшілік, екінші жалпы жетекшілік жасадыңыздар осы жобаға. Кеңірек айта отырсаңыздар. Мына алдарыңызда атлас та тұр. Атлас тұр екен, соны ашып көрсетейік көрермендерімізге. Әлестерге керек бола ма? Жоқ, көрсетсеңіз де болады. Ол енді осы халыққа жасалған нәрсе. Сіздер айта беруіңізге болады. Өзі жаңа өзіңіз туған ел, туған жер дегеннен басталады. Қазақ деп мынау қазір егеменді алғалы бері ел болып, әсіресе мынау біздің өсіп келе жатқан жасөспірімдер, мектептегі студенттеріміз бар. Өзі еліміз қандай, жеріміз қандай деп айтқан кезде, былай қазақта бұрыннан аңызы бар, эпосы бар, мынау жыраулар, көптеген ауызша көп деректер жиналған, бірақ осы уақытқа дейінгі бір кемшілік болып келген біздің ойымызша, әрине қазір көптеген ғылыми біздің институттар бар, көптеген ғалымдарымыз бар, зерттеп сол көрнекті түрде қазақтың 2000 жылдық Қазақтың жерінде өткен тарихты бір әдемілеп көрсету проблемасы бар. Біз соңына ойын барлық ғылым салаларындағы жетістіктерді, археологиялық артефактілерді, әсіресе орта ғасыр болсын, оның алдында заманда өткен кейінгі, жаңа заманда өткен иллюстративный материалдардың бәрін жинап, ең біздің енді былай, жақсы географиялық карта ретінде, атластар ретінде бір жүйелі түрде осындай қазақтың өзіміздің жеріміздің, еліміздің өткен тарихының, мәдениетінің жақсы екенін, бар екенін көрсететін бір үлкен осындай кітап жасасақ деген ой келді. Өте игілікті іс. Ал енді бұл енді қандай да бір оқу орындарына, оқу ошақтарына таратыла ма, әлде таралымы қанша? Таралымы қазір 5000 дана болып шықты. Әрине, өткенде енді мына көпшілік сұрап жатыр. Алайда бұл әрине өзі үлкен атлас болғандықтан, оның ішінде жаңа көптеген иллюстративный материал болғандықтан, оның сапасы жақсы болу үшін әрине жақсы қағазда, жақсы полиграфияда жазғандықтан ол арзан болмайды. Әрине, байқалып тұр, негізінен сапасы өте жақсы. Бірақ енді ойымыз бұның, біздің түпкілікті ойымыз электронды варианты жасау. Электронды вариант оқулыққа пайдалы болуы мүмкін, орта мектептер болсын, жоғары білім оқу орындарында қажетті болатын болса, электронды вариантын шығарса, ол енді көпшілікке пайдалы болады деп ойлаймыз. Ал енді осының қысқаша құрылымына тоқтала кетсеңіз. Қысқаша құрылымында Қанатқа сөз берейік, осы кісі айтып берсін. Жалпы бұл енді кітаптың көлемі 880 бет. Бұл кітапқа негізі 250 жуық адам қатысты. Оның ішінде енді негізі текстің авторлары 80 адам. Ол мысалы бізде көптеген Қазақстан тарихы шығып жүр ғой, бір автор жазады мысалы, көптеген сондай тарихтар бар. Ал бұл кітапта әр тақырып, әр мәселе бойынша негізгі маман жазған.
мысалы, тек қазақстандық мамандар емес, басқа қалалар, Қазақстан басқа қалаларынан шақырылған мамандар бар, шетелден шақырылған мамандар бар, жан-жақтан шақырылған арнайы мамандар шақырылып жазған болады. Негізгі кітаптың енді қысқаша мәтіні туралы айтатын болсақ, үш құрамдас бөлігі бар. Негізгісі енді бірінші мәтін, әрине, әр мәтінді маман жазған, специалист жазған, тарихшылар, археологтар, географтар, басқа да мамандар. Екінші жаңағы тарихи карталар. Ол Қазақстан тарихнамасында тұңғыш рет жасалып отқан нәрсе. Бұрын әрине болған карталар, бірақ бұндай деңгейде, бұндай сапамен жасалған карталар болған жоқ. Түсінгеніміз бойынша, яғни бұл жағрапия мен тарих саласын бірге қамтып отырған атлас. Иә. Толығырақ айтсақ, бұл тарихи географиялық карталар. Бұл жаңағы Қазақстан тарихының карталық түрде көрсетеді. Мысалы, ежелгі дәуірден. Мысалы, біз айтамыз, ұлы дала деп көп айтамыз, мысалы, ұлы дала деп қандай территорияны қамтиды. Соны осы кітаптың ішінде, атласының ішінде 24 тарихи карта бар. Олар бүкіл Евразияны көрсетеді. Қара теңізден анау Маньчжурияға дейін. Мысалы, бүкіл Евразияда қандай тарихи оқиғалар болған, қола дәуірден 19-шы ғасырға дейін. Бізге Маржан хабарласқан көрерменіміз бар екен. Туған жерімізден Созақ қаласын, Созақ өңірінен. Балкерім есімді көрерменіміз. Сіз тікелей байланыстасыз. Қайырлы таң. Қайырлы таң. Саламатсыздар ма, Руслан, Маржан. Бұл жерде менің жерлесім отыр екен, Азбекаға. Менің жерлесім, сізге төрт сұрақ табыс тілеймін алдағы уақытта. Және де мен өзімнің Созақ өңірі жайлы, табиғат жайлы айтып кетсем. Табиғаты керемет, және де бұл жақта көптеген әншілер шыққан, күйшілер шыққан. Сонда мынандай сөз бар ғой, Созаққа барсаң күйшімін деме, Шаянға барсаң әншімін деме деген. Бұл жақтан Сәкен Майғазиев, Роман Майғазиев деген әншілер бар шыққан, Төлеген Омбеков деген сыншылдар шыққан. Өте керемет әншілері бар. Тек әнші күйшілер ғана емес, сонымен қатар жалпы біздің еліміздегі түрлі ғылым саласын дамытып жүрген үлкен маман иелер де сол Созақ өңірінен шыққан, соның бір дәлел ретінде міне студиямыздың мейманына келіп отыр. Иә. Өзіңіздің ағаңыз болатын шығар. Қуаныштымыз Созақ өңірінен деп өзіміз жақтан қуанып отырмыз бәріміз. Бәрекелді. Рахмет студиямызға хабарласып, өзіңіздің туған жеріңіз жайлы аз кем мағлұмат айтып бергеніңізге. Біз сұхбатымызды жалғастырайық. Мен жалпы мына үлкен дүниені, тарихи еңбекті қарап отырып, негізінен шын мәнінде де көптеген тарихи құндылықтарымыз жарияланған. Қазақстан тарих мәдениетінің үлкен атласы деп бірінші бетте қазақ тілінде жазылған, дегенмен ішінде барлығы орыс тілінде, қазақшасы қашан жарыққа шығады? Жалпы екі тілдегі кітап, енді басында орысша басталған кітап, ол жалпы енді Ресейдің көптеген ғалымдары шақырылды, Қазақстанның енді ғалымдары шақырылды, бірақ дегенмен бірінші мәтін орысша жасалды. Сонымен қатар біз орысшасын бастаған кезде қазақшасын да бастағанбыз. Қазақшасы да қазір дайыр, баспаға тапсырылады. Сондықтан енді жақын арада қазақшасы да жарық көретін шығар деп ойлаймыз. Енді мұндай керемет ауқымды атлас кез келген үйде тұруға, үйдің төрінде тұруға өте керек нәрсе, бірақ дегенмен кез келгеннің қалтасы көтере бермейді. Осы жөнінде не айтар едіңіз? Ну енді жаңағы Созақ дегеннен шығады ғой, Созақ ауданы былай Қазақстан қазақ елінің қазақ хандығының құрылған кезінен бастап былай тарихта орны бар жер, жаңа елдің жердің әншісі күйшісі бұл жерде біз келтірген жоқпыз. Себебі бұл жерде күрделі тарихи деректер берілгендіктен, бірақ Созақ ауданында көптеген ескі қалалардың орны бар. Екінші жаңағы сұрақта бұл өзі сол орта заманда, орта ғасыр кездерінде кітапты қалай жасалған туралы деректер бар да. Мысалы, ол замандағы бір кітап, мысалы, бір адамның дүниесі емес, бірнеше адамның дүниесі болған. Былайша қарап тұрсаңыз, сондықтан кітап, қазіргі заманда да жақсы кітап, былай жаңағы бір, мен ойымша бұл шыққан кітап, әр қазақтың үйінде болса, бұл бір семейный реликвия дейді орысша, бір әр үйге керек қажетті нәрсе шығар деп ойлаймын. Себебі қазақтың мәдениеті дегеніміз былайша қарасаңыз, ол тілі, діні, салты ғой. Мына жерде сол тарихымен қоса соның барлығы бар. Кез келген ата ана өзінің баласына көрсетсе, өзінің
мен қазақпын деп біздің аталуымыз осындай болған екен деген нәрсені оқып білуіне болады деп ойлаймын. Ал енді болашақта жаңа айтқандай біз халыққа жетілікті, яғни электронный вариант басқа да түрлерін әлі де жасайын деген ойымыз бар. Бізге хабарласқан тағы да бір көрерменіміз бар екен. Қабылдасақ. Ол көрерменіміз біздің тұрақты көрерменіміз, Алматы қаласының тұрғыны Шарипа есімді көрерменіміз болады. Қайырлы таң. Қайырлысыз. Көңіл күйіңіз қалай? Рахмет. Руслан Мардан, қайырлы таң. Мен күндөзіңмен хабарласып отырамын, Шарипа апаңмын. Мында білеміз ғой сізді. Жаңа туған жер туралы айтып жатырсыңдар. Әр кім өзінің туған елі, туған жері ыстық. Ана жерде қанат бауырым Семейден екен. Мен де сол Семейденмін. 15 жылдан асты осы Алматыда тұрып жатырмыз. Мұхтар туған, Абай туған елінен, нәр алған біз қасиетті жерінен деп әркімнің өз жері, туып өскен ортасы өзіне ыстық. Семей туралы Абай мен Мұхтарды айтқызсақ, Роза мен Бибігүлді айтсақ, Шәкәрім атамызды айтсақ жетіп жатқан шығар. Ал енді мынандай қанат сияқты бауырларымыз мынандай үлкен игі істеп жатыр екен қуанып отырмын. Қанат, өзіңе қоятын сұрағым балым, мына осы жасап жатқан жаңағы үлкен әдемі кітапты қайдан алуға болады? Және бір өтінішім, мен қарт ұстазбын, пенсиядамын деуге болады, бірақ әлі барып жүрмін мектепті қимай. Мен де тарихшымын. Осының кішкене мектепке жаралған түпнұсқаларын жасап таратса болмас па екен деген ойда отырмын. Себебі тағы да бір сұрағым, әрбір қанат құлыным, мына өздерің 80 адам деп отырсыңдар, әрбір облыс туралы, әрбір не туралы бір тарихи кітапша шығып жатса, нұр үстіне нұр болар еді. Ең бірінші өзің туып өскен еліңнің тарихын білмей, басқа бір қаланы, басқа мекенді білу ақылға сыймайтын нәрсе ғой енді. Бірақ енді Қазақстанымыз кең байтақ, бәріміз білеміз, қуанып жатырмын. Ал енді туып өскен туралы, жерім туралы Семейді мақтан тұтамын. Бәрекелді Шарипа апа. Хабарласқаныңызға үлкен рахмет, бізбен бірге болыңыз. Оқушыларға арналған нұсқасы шыға ма дейді Шарипа апа? Бұл енді біздің бастапқы проектіміз, әрине болашақта көптеген әлі проекттер бар. Ең біріншіден жаңағы осы кітаптың ішінде бес тарау. Бес тараудың біреуі, ең соңғы тарауы, ол Қазақстан тарихы мен мәдениеті, бірақ облыстық деңгейде, мысалы көлемде. Әр облыстың тарихи мәдени ескерткіштері, әр облыстағы негізгі қалалардың тарихы, мысалы Шығыс Қазақстан деп отырмыз, мысалы Шығыс Қазақстанда Семей қаласы бар, Өскемен қаласы, осы қалалардың тарихы көрсетілген. Одан кейін қандай Шығыс Қазақстанда ескерткіштер бар, сондай мысалы 14 облыс бар ма, 14 облыстың осындай қысқаша тарихын бердік, ескерткіштерін бердік. Екі қала бар республикалық деңгейдегі, Алматы мен Астана, солардың тарихын көрсеттік, солардың ескерткіштерін көрсеттік. Мысалы енді келесі алдымыздағы жобаларда мысалы әр облыстың қысқаша осындай атлас қып шығару мақсатымыз бар. Оға енді шығарамыз деп ойлаймыз. Ол да енді көпшілікке арналған дүниелер. Шарипа апайымызды жалпы бұл атласты қайдан алсам деген сұрақ мазалайды, қосымша жаңа қойған болатын. Бұл атлас қазір мынау Абди компания деген компания бар, солардың республика бойынша бар қалаларда магазиндері бар, соларға түсті, сол жерден алуға болады. Дұрыс екен. Қанаттың айтып кеткенін бір жалғастырсам, жаңа бұл біздің үлкен жобаларымыздың басы деп отырмыз, мына біздің Қазақстан өзіміздің мәдениеті мен тарихына арналған. Соны жаңағы барлық тарихымызды бір кітапқа ендіру өте қиын, соны біз енгіздік деп ойлаймыз, бірақ енді соны одан да жақсы, одан да тартымды көрсету үшін біз енді соны әр жаңағы эпоха, әр заманға байланысты сақтар кезеңі, ғұндар кезеңі, түркі қағанаты, одан жаңағы моңғол, алтын орда деп бөліп, қазіргі заманға дейін бір оншақты жоба болады. Сосын жаңа қанат айтып кеткен, қазір әр облыстың деңгейінде жаңағы енді ол тарихта облыстың территориясына бөлуге болмайды ғой, бірақ енді қазіргі заманға ыңғайланған жағдайын әр облыс бойынша үлкен сондай атлас ретінде беретін үлкен сондай жобалар. Тағы да бір 14-15 жоба, сонымен бірге қазір біздің жақын арада қойып отырған мақсатымыз 15 проект, 15 жоба, 10-25 болады. 25-тей жоба қолға алынып отыр. Енді жақсы сөз жарым ырыс демекші, осындай кең байта қазақ жеріне, қазақ жұртына айтар тілектеріңіз қандай? Менің ойымша бұл мына тарихта
tarih деген жақсы нәрсе қарап отырса, білсе, әр ел құлдырауы, оның өркендеуі әр уақыт халықтың ауыз бірлігіне байланысты болған екен. Өткен заман көрсетіп отыр, сондықтан менің ойымша біздің қазақ халқына, жастарымызға тілеріміз өзінің мәдениетін, тілін, дінін танып, болашақта ауыз бірлігі мықты жастар өсіп келсе, олар біздің елімізді өркендейді. Болашағымызда жақсы болады. Бәрекелді қанат, сіз не айтар едіңіз? Енді бұл жердегі әңгіме тарих, сондықтан енді әрине өз еліміздің қазақ елінің, Қазақстан жерінің тарихын білу, негізгі сол мен ойымда, тілегімде сол Қазақстан тарихын, өзіміздің тарихымызды оқып, біліп, осындай кітаптар көбейе берсін деп ойлаймыз, шыға берсін, сондықтан. Ал енді бұндай кітаптарды, жалпы дүниелерді көбейтетін сіз сияқты азаматтарымыз көбейе берсін деген тілегіміз бар біздің. Рахмет. Таңғы уақыттарыңызды бөліп, үлкен уақыттарыңызды бөліп, жалпы осындай әңгімеңізге, сұрақтарға, көрермендеріңіз жауап бергендеріңізге рахмет. Бүгінгі бастаған істеріңізге сәттілік тілейміз. Аман болыңыздар. Рахмет. Құрметті көрермендер, бүгін біз туған жер төңірегінде әңгіме қозғап отырмыз. Ал енді осы төңіректе айтар ой-пікіріңіз болса, онда алдағы уақытта бізге хабарласып, өзіңіздің қызықты дүниелеріңізбен бөлісулеріңізге болады. Біздің байланыс телефонымыз 266-63-66. Қазір Алматы уақыты сағат 8. Олай болса, ел және шетел жаңалықтарынан құлағдар болыңыздар. Израиль қарулы күштері Газадағы мектептердің біріне қатарынан бірнеше снаряд жаудырып, 40 адамды мерт қылды. Біріккен ұлттар ұйымы салған мектеп қаланың Джабалия ауданында орналасқан. Снаряд түскен уақытта мектепте балалар және әскери қақтығыстан жан сауғалаған бейбіт тұрғындар да көп болған. Ресми Тель-Авив болса мектептің үстінен Израиль әскеріне қарсы оқ атылған соң ғимаратты жойып жіберуге мәжбүр болғандығын алға тартады. Қазір оқиға болған жерде құтқарушылар жұмыс істеп жатыр. Дәрігерлер қаза тапқандардың саны әлі де көбейе түседі деген болжам жасап отыр. Осыдан 10 күн бұрын болған Израиль қарулы күштерінің әскери операциясынан 600-ге тарта палестиндік мерт болды. Дәл қазір миллионнан астам халқы бар Газа секторының тұрғындары ауыз суымен паналайтын шатырға азық-түлікпен дәр-дәрмекке зәру. Грекия астанасында белгісіз біреулер мәдениет министрлігінің маңайында кезекшілікте тұрған бір топ полицейге Калашников автоматынан оқ жаудырды. Нәтижесінде бір адам ауыр жараланды. Дәрігерлердің айтуынша қазір оның халі мүшкіл. Оқиға орнында 20-дан астам гильза табылды. Жауыздардың бұл әрекетіне ызаланған полиция қызметкерлері емхана алдына жиналып қылмыскерлерді тез арада табылды.